Не, менде бір досым бар. Священник досым. Да, иә. Олег дедің бе? Калмыков Олег Сергеевич деген. Сол священник болып жаса 24 жылдан кейін мен тауып алды. Ол қазір, ол адам қазір осы Астанада. Кеше ғана барып келдім, жаңа ғана звондады, больницте жатыр. Жүрегі ауырады екен. Жүрегі ауырып, больницке жатып қалған. Енді оған операцияға жаңағы дайындап жатыр. Шунтирование жасаймыз деп. Соған аға сырқат белгісін қойып көрсек қалай болады екен? Бұл енді бірінші айта кетейік, қазақ еліндегі осындай мына дін барындар олар, олар енді қарап отырсаң рухани биік олар рух тұрғысында. Сол священниктер бар ғой, біздің ана отырған ақын жазушы, отырған мына мазхабшы жерден рухани тұрғылар биік тұр. Тек қана мен тыңдап көрдім. Биік өте, олардың мынау білімді былай пайымдауы біздің тұрған мынау хазіреттерімізден биік. Тек қана бізде не айырмашылық? Бізде исламның Алланың елшісі арқылы Мұхаммед пайғамбарымыз келген исламның тазалығы бар ғой, шариғат. Сол жағынан ғана біз алда озып тұрмыз да. Тазалық сақтайды, қаншан дәрет алады, басқа не алады. Ал енді рухани тұрғыда тұрған біздің қазіргі отқана сайрап жүрген қанды мұлдын олар биік тұр. Сондықтан осындай биік тұрғаннан кейін христиан дінінің әр уақытқа дейін өзі өнім беріп тұрғаны рас. Христиан діні қанша дегенмен ел әлемді бұзбауға сақтап тұр бұны. Өйткені христиан діні арқылы көп нәрселер өзі өнім беріп жатыр да, қарама қарсылық. Өйткені ақ пен қара ғой. Бірақтан қазақ еліндегі мына біздің деңгейлік дейміз көтеріліп келе жатыр. Сол кешегі Абылай хан атамыздан бастаған нұрлардың артуы, тек қана ол Абылай хан атамыздан шығып жатқан жоқ қой. Бұл ошақтар сол көбейгеннен кейін қалған көп деген жер ошақтар соған теңіле бастайды. Көтеріле бастайды да, ана бірін-бірін тазартушы болады ғой. Абылай хан арқылы көп деген ошақтарды тазартып жатыр солай бір жағынан. Соған байланысты бір жердегі мына орыстарға осындай қасірет көбейе бастайды. Енді мен осын тәжірибесін жүргіздім. Тәжірибесін қалай жүргіздім? Мына осындай орыстардың балам жүрегі ауырады деген кез мен айттым да, сен ана қазақ тілін аңқығыны айттырып кәдімгі тұрмыстық жағдайда меңгерсең жүрегің өзінен жазылып кетеді дедім да. Соның жазылып кеткен орыстар бар. Иә, жазылайтын. Сосын қазақша сөйлейтін орыстар ешқашанда жүрегі ауырмен ауырмайды. Міне біздің қазақ тілінің құдіретінің өзі сонда тұр да мінекей. Жаңа ана кімге Олегке қазақша сөйлетсе қазір бәрі сонда тұр да, оған шипа болады. Сосын енді кешешені WhatsApp-қа жіберген екен, соған мен алдына сырқат белгілерін қойдым, соны оқып берейін онда. Енді мына Олегпен мен 16 жасымнан таныспын, 16 жасынан 20 жасқа шейін бір техникумда оқыдық, бір комнатта тұрдық, өте жақын досым. Соған сырқат белгісі енді сол қазір осы ислам дінін жалпы ата жол арқылы орыс халқы көтереді, әлемге паш етеді. Орыстар көп, мына біздің өзіміздің мәңгүт қазақтардан жалаң бас жалған намысшыл еркектерден гөрі мына орыс еркектер бұны алып кетеді, шынында соған келеді да. Сол осыған дәлел мінекей Калмыков Олег Сергеевич. Енді мен бір ғана аққуға қойдыртым, енді екіеуіне қойдыртамын да әлі тағы. Міне соның өзінде мынандай бір бас ауырады дейді, қысады, мына шекесінен қысып жүр да. Екі рет өз әжесін көрген екен, яғни ескерткен ғой, әжесін көрген, түсінбей қалған. Бойы ауыр тартады, ол түсінбей қалған, ол жалаң бас жүреді. Мына көрдің бе, жалаң бас жүргенің мынау несі, тағдыр тәлкегінде дейді. Тағдырдың тәлкегінде деген тағдырына қазір мысалы тағдыр тәлкегі, біз мына өзіміздің ұрпақтарымызды тағдырдың тәлкегіне салып қоямыз, мына опталып ұста деп атасын ажыратып жатқан, міне тағдырдың тәлкегіне түскен сондай. Немесе латын таңбасын ауыстыр деген жасқа кіріп жатыр сондай. Ол өзінің орыс ұлтына сай немен өмір сүрмеген, жалғанып кеткен де сондай. Бірақ ол ағылшындарға жалғанып кетті ма, ол сондай сондай ізденіп бүгін көп қой енді орыс халқы осындай тағдыр тәлкегіне түсіп кеткен. Яғни өз аталық жүйесіне жалғанбай қалған да, үзіліп қалған. Қарында қаралық бар, яғни ол қаны енді арамас жейді ғой орыс болғасын. Қаралық тұр шошқамен білдім ма, жүрегі айнды сонан көні, ауызға лоқсы келеді, өзі лоқсиды сонан. Екі өкпесінен терең демалуда дейді, қыспақ бар дейді. Анау өкпенің өзі тазармаған, сондай бір қараланып қалған да, сосын терең ғана ана кислородты өкпе дұрыс қорыта алмай жатыр. Иә, жүрегім ауырып кетті дейді. Сонан жүрек қазып жатыр дейді. Бірінші бана көрдің бе, шәкәрім атаның шикі өкпе деген бар ғой,
қазір осындай жүрек аурулар, қан ауруларының бәрі қаяқтан пайда болып отыр? Осы өкпеден пайда болып отыр. Өкпе қайдан пайда болып отыр? Бізде сасық иіске деген иммунитет жоқ. Яғни біз көшеден де, автобустан да, ана әйелдерден шығып атқан сасық иістерді иіскеп, оны қалып жүре береміз. Оған әтір сепкен, бізде иммунитет оған қарама-қарсы ішімізде оған де жоқ. Өйткені біз киім биім жалаң бас жалаңаш жүргеннен кейін иммунитет шықта, сол өкпе өз кислородты өндіре алмайды, кислородтың өзі толық дұрыс не қылмайды да, сол мына миға, қанға барған кезде сол қанды бұзып жатыр. Бәрі қан таза ауада да. Жұмыс істедім дейді. Иә, көрдің бе? Мына таза ауада тауда тұратындарда қан аурулары болмайды ешқашан да. Себебі неге? Олар қалай өмір сүреді де, ана тау биікте, ағаштар көп, мінекі солай болады да міне. Мінекі көрдің, ол өкпесіне осындай қиындық қос шекерден қысады дейді жаңа. Ол неге? Жалаң бас жүргеннен. Жалаң бас жүргендердің көбісі мына шекерден қысып, басы ауырып, төбесінен бірдеме мұздап сөйтіп жүреді. Қыспақ қиындау болып тұр дейді. Талақ қарайған. Талақ қарайған себебі ол қанда емес қой, ішкен жеген тамағының бәрі арамен болсын, талақ қараяды. Бауыр өт жолдары уланып тұр мінекей. Желке тартады, желкесінен тартады. Ол енді аруақтың белгісі. Құрысу бар дейді, желкесі құрысады. Арқасы бәрі. Оң жақ бүйректе ауырсыну дерті бар дейді. Белінде қаралық тұр дейді. Яғни оның потенциясы төмендеп кеткен да, күресетін. Қазіргі жағдайда осындай жалаң бас жүрген, мына қалай болса жүргендерінде еркектер шешеніктің өзі осында. Иә, иә, шешеніктің өзі. Белінде біздің кез келген біздің оны сарбаздарым мына сенен төмен да. Ол шешенік болғанмен де Құдайға қызмет сенен әлде қайда төмен да. Белінде қаралық бар, көзде қыспақ бар, көзінде де бар. Қатты қорқыныш болған, бірден-бірден қорыққан 19 жасында дейді. 19 жасында ол армияда ма, сондай бір қорқынышта болған. Жүрек шаншиды дейді. Сол қорқыныш қазір өнім беріп жатыр. Көрдің бе, қазір адамды қорқытуын да бостан-бос. Ана қорқыныш түбінде өнім береді. Мынау сол қорқыныштан пайда болып жатыр да. Табаны, балтыры, тізе ауыр тартады дейді, қаралық бар дейді. Яғни жерден ажырап тұр, табанынан не алып тұр. Сосын балтыр, яғни ол балтыр деген, балтырлар ашылады деген, сол қазір мына ұрықтық мінез қуаты төмен түскен. Осында енді дізеден төмен белгі тұр дейді. Сол жақ дізеден төмен белгі тұр. Яғни бұл арыстан бабамен байланысты сондай белгі тұр бір уақытпен. Әр уақытта мысалы онда ұру да болмайды. Қазақ жеріндегі онда біздің қазақ жерімізде мейлі сен кім ұлт та болмайды. Ұлтқа да бөлінбейді. Қандай ұлт болсын? Дінге де бөлінбейді. Дін дегенде дінге бөлінбейді. Дін ислам. Тек мына мейлі кішкен христиан ғой, дәрет алып кәлима келтір болды, сен исламдасың. Иә. Балтыр оң жағы дейді, тартып тұрады үнемі. Желке мен жауырдың арасында дейді, ауыртпалық бар дейді, байқалады дейді. Тылсым дүниеге дейді, хикметтің көз көріп, екі рет куәгер болған. Оған тылсым хикметін көрсеткен ғой Құдай. Соған куә болған. Мына шешенікке қалай келдім дейді, олай айтты маған. Иә. Армиядан кейін жүрсем дейді, Кашпирова сендер көбейіп кетті ғой дейді. Иә. Соларды зерттедім дейді да. Зерттеп жүріп, неге жаңағы церковьқа кірдім дейді да. Церковьқа кірсем тартып тұр дейді да церковьқа. Сөйтіп жүргенде бір күні келіп маған жаңағы поптар көреді ғой қандай адам екенін. Келіп қолын қойды дейді да. Жаңа өзіне алғаны ғой енді. Енді сонан дейді, екі рет соң көн асқазанда қаралық топтанып тұрғандай түйін бар дейді. Бұл не? Бұл қазір біз ана аққуларды қазірмен дайындап жатырмыз ғой. Ол әркім мына қазір неге көріп көлгі білгіштер көбейіп кетті ғой. Олар мысалы өзіндегі көбісі кейбіреулер өзіндегі барды көреді. Мысалы өзінде ана қаралық тұр ма, олар айтады да, Айболат сенде мынандай тұр дейді да, шынымен сен сондай пайда болады да. Шын арасы о солай өзгеріп мүреді. А оның бәрі неге? Тазалық болу, тақуалық керек, тілі бәрі таза болу керек. А енді қазір бізде ондай қау жоқ. Біз әуелі қамшыдан өткізіп бәрін тазартып аламыз да, кімге қандай айтса да ондай қау жоқ, өйткені ол оны бере алмайды. Біз ұлсат бермейміз. Құранға жалғанғандардың бірақ өзінің дәрежесі болады. Мынау қалып тұрған аққу ол өзінің дәрежесін алып тұр да, енді бұдан да жоғары тұрған дәрежелі онда нелер болуы мүмкін, сосын шипасы түсуі мүмкін, не амалы болу керек. Оған сондай аққулар ертең қолы босаған кезде мен соларға қойдыртамын. Ана солай бір сатты кете береді да сарылдап. Сондай аққуымыз бар, мен оған айтамын, енді оны бір қол босатып келім деді, келіп соған қойдыртамын. Сөгезде операцияға дайындап жатыр екен. Қасындар сөгезде нақты не істеу керек екенін түсетті. Және сонымен бірге осындай сырқат белгісі қойылатындар мысалы орыстарға дәлелдеу керек. Оған
қазір әпіретшіміз оған айтса, сен өзің аталарың бар ғой өзің білетін. Сергей, Антон деген сияқты бір баршар енді жет атасын білмесе де. Сен алда 21 тенгені мына ата жолын несіне аударсын, аударсын. Сосын 21 тенгені тезірек соны аударсын да, сол ана тізім берсін, соған мен ана әуелемелерді қосып, мен мына жақтан құрамен дем саламын. Алла Тағала маған соны рұқсат берген. Яғни қатым Құран оқылады, мейлі сонымен дәлелдеуге болады қазір. Соны айт, сен Құран арқылы, қатым Құран арқылы саған қуат қосып отыр. Адамдардан ажырап тұр, да? Иә, ажырап тұр. Сонда оған аяқ астынан өзінше бір дем түсетті, мына көп мына жүректегі тұрған ауырлар жоғалып кетуі мүмкін, соны тоқтату мүмкін. Ана жүрек ауырған басылуы мүмкін. Айтып көрейін. Айтып көр, тездет ана қоған бармасын сол қатым Құран арқылы бұны сосын сен оны өзіне сұхбат алып соны дәлелдей көр. Міне исламның бірлігінің, исламның Құранның қуатының өзі қазақта тұрған сол попқа дәлелдейік те біз енді. Біз оны қазір мына біздің ауыл тұрған масхабшыларға дәлелдей алмаймыз оны Құранның қуатын. Біз ана тұрған біз ана Тоқаевтан бастап дәлелдей алмаймыз. Иә, бұлар әруақтарға, онан орысқа дәлелдеген мен айтып жүрген сол ғой. Орысқа бізге Тоқаевқа дәлелдегеннен гөрі орысқа дәлелдеген оңай. Болады бізге. Бізге ана Масиім тұрған кімдерге дәлелдегеннің өзі, ана парламентке дәлелдеген, осындай орыстарға дәлелдеген бізге оңай болады. Орыстар біздің қазақтың дәстүрін, осы ата жолын көтеретін орыстар болады деп жүрген осы ғой. Тағы да бізге мына бір нелерді оқып берейін, келіп атқан не отырмын. Мына қазір маған кезінде Абай атадан хабар келді де айтты, мына жаз деді, түсіндіріп жаз деді. Сосын мен иман махаббат деп 38 сөзін қара сөз мен 38-ге дейін жаздым. Қанын келтіріп. Келтіріп жаздым, қалай берді сол иман махаббат деп. Сон дейді, соны енді оқыңдар деген түсіп батыр. Яғни сонда Абай атаның қара сөзінің құпиясы мен соны санмен байланыстырып, Алланың елшісінің сүннеттерімен байланыстырып, осымен Құранмен байланыстырып жазған. Сосын 8 жылының қарсы күш алуына қарсы тұрыңдар деп. Оған ата жолының жазбасы мен Құран арқылы деп отыр да. 8 жын. Шауыл басалды. Яғни адам тулғалы 8 жын болады. 8 жын адамда бар. Енді сол 8 оны Інжілде айтқан. Өзі адамнан дейді жын шығады. Сен мына жынды, іштегі жынды, бір жынды өндіріп отырасың, сол 8 кезеңнен өтуің керек та. 8 жынды соған қуат қосылып отырады. 8 жын. Сол адамнан жын шығады деген. Мысалы, ішіңде сенің бала кезден бұлтта бір кезеңдері болады. Оны менің кезеңдерін кезінде жазған. Мына әсіресе көтеріп ауырғандар сондай жынға кіріп кеткендер ғой. Сол жын шығады ішін өзінен өзі. Сол жын шығады, пісіп жетілді, оның өз өмірі бар. Артық өмір бермеген адам ішінде. Сол жын шыққаннан кейін ол сыртта біраз жүреді деген. Хаңғым. Жүретті бір уақыттарда үй есіне түсетті. Үйінен шығады, үйіне қайтып кетті, үйіне келсе, үйінің іші тап-таза, ешқандай мүлік жоқ, сосын өзінен де жаман, жетеуін шақырып алды да 8 болып кіреді деген. Ол неге? Анау, оны Інжілде былай деген, адамның екі баласы бар еді деген. Көрдің бе? Адамның екі, бір баламыз жын, бір баламыз жан. Адамның екі баласы бар. Оның кіші баласына деген, бұл кіші баласына өзінің еншісін берді деген. Малым берді, сөйтті еншісін бөлек шығарды. Жын. Я, жынға. Ол кетті, қаңғып жүрді, бана той, туалақ, неше түрлі қызыққа салды да, соның бәрі, дүниесінің бәрін тауысты бір күні барды, енді кедейлен дейді. Сөйтті дейді, ол ана бір шошқа, бір қожайының шошқасын бақты деген. Шошқасын бақ, шошқаның тамағын жесе, оны жей алмады. Әбден сөйтті, әкесі есіне түсті дейді да. Әкесі есіне түсті де. Ол енді ойлады, мен әкеммен бірге жүрген кезде керемет едім осындай. Айтқан екен, мен шошқаның несін жей алмадым, әкеммен бірге тұрған кезде осындай керемет жақсы тұрған әкесі есіне түсетті, соған кейін қарай қайтады деген әкесін іздеп. Сол кезде әкесі оны біліп, Құдай оған хабарын беріп, үшінші хабар келеді. Яғни енді аянмен көрсетеді деген ғой. О, менің балам келе жатыр екен ғой. Дереу оның алдынан шығыңдар, бір өгізді сойыңдар деп сөйтіп той жасайтады дейді. Қызметшілерін жіберіп, өгіз сойып тойса, сөйтсе ана мал шаруашылығын да малын қапта шаруашын істеп жүрген ана үлкен ұлы үйге келісіп, сілсе той болып жатыр дейді. Әкем не істеп жатыр деп қызметшілерін сұрайды дейді. Ой, әкең соны сенің інің қайтып келіп, сонан сен әкең той жасап жатыр деп, соны ренжиді дейді. Бүкіл шаруаның бәрін, жұмыстың бәрін мен атқарып жүрмін. Ана інім түк істеген жоқ, қаңғып кетті, еншісін алып. Енді соған әкем той жасап жатыр деп. Соны әкесі тығып, баласына айтады дейді. Ей, балам,
мен жинаған мүліктің, дүниенің бәрі сенікі емес пе? Ол балаң, ол інің ана шамалғаны дүние алған, шамалғаны дүниені алды, сонымен шашып келді, енді соған неге қуанбасқа дейді де, қайтып келді ғой деп. Бұл не? Осыны қарап отырсаң, ешкім Інжілде де шешпеген, бұны қазір ата жолында ғана шешуге болады. Адамда ақ пен қара екі нәрсе қарама-қарсы болады да. Сол қараң сенің бір деңгейге көтеріледі. Сия көк бола ма ол, қоңыр бола ма, қоңыр деген қазақтың ба? Осындай сол түрге енген кезде ол не істейді? Адамнан бөлініп шығады көлеңке. Көлеңкелерін ұзын жағын өзіме аламын деген. Сөйтіп отырады да, сонда Абай атамыздың 3-4 жылғы әдетің өмір бойы жендетің дейді. Сол өзіңе қайтып келеді көлеңкең. Көлеңке ол жын деген. Сенің жының көлеңкең қайтып келеді де, сол кезде сенің өзі жаның қиналады. Сен неге мынаны кіргізет деген. Бірақ ол қонсыз, сен оны қорытпай тағылмайды. Сол үшін істейсің сен, сол көлеңкең қайтып келген, сол көлеңкеңнен осын, сен ана өгіз соясың ба, қой соясың ба, мінекі соған саған құрбандыққа міндеттірді. Міне кәдімгі зираттаудың мәнісін сондадыр біз. Біз көлеңкемізді зиратқа өткіземіз ойпат жерлерге. Біраз уақыттан кейін сол ойпаттан бір күні ол ауысып-ауысып өзіңе қайтып келеді ана қылығың. Немесе сен көлеңкең таза жақсы осындай бір әдепті имат болатын болсаң, сол көлеңкең ана ойпат жерге барған кезде ана өзін басымен неғұнтынан көлеңкесін алады, сен ана алмасып бересің, қуат алмасу деген сол мінекей қазір. Біз қуат алмасуды ойпат жерін ендік сол сондай қуат алмасу тақуалардың жақсылардың жиналатын мешіттерде болу керек еді ғой. Мешіттер керінше жынның ұясына айналды, қазір жынмен алмасады. Сондықтан біздерге қазір мешітке баруға болмайды. Мешітке барсақ біздің жұрттың жынына ана өзіміз білеміз, соның жынын жалғанамыз қосымша. Сондықтан мен енді ағам жынға тиеміз. Жоқ, жынға жалғанасың сен көлеңкелерге. Ол жерде Құран менен қосындай болмады ғой. Сондықтан қазір мешіттердің дәрежесі төмен түсіп кетті. Ол тазарту үшін жоғалтып алды. Ол тек қана қазір неге енді осындай мешіттерде Абылай хан атаның, Қабанбай батырдың осындай қорымдарында қорым бар жерлерге мешіт салу керек мінекей. Сол жерлерге халық бар жұмадан өтетін болса, осындай көлеңкелер алмаса біз қазақ халқы сондай рухани биікке көтерілеміз. Ел басшылары мысалы мешітті кез келген жерге салуға болмайды. Мына мешіттер енді болады. Енді мешіттерді әулі әмбиелердің нұр шығатын жерлерге салу керек. Міне мешіт қазір соны халыққа соны түсіндіру керек. Егер де қазір Тоқаев мырза 40 күн бас киім киіп жүретін болса, өзі аянала бастар еді де, анандай Қытайдың мен ойтамда, ісін технология деген ғой. Ең болмаса қазіргі біз айтасын Тоқаевтың қазір ол бұл қалпымен енді ол рухани жетіле алып үлгере алмайды. Жас келді. Басың бәрі теріс қатықпаған. Енді қалайда ол мына Назарбаевтың қатесін түзеп бейімделу керек. Бәрі халықты Құдай соған түзеуге алып келе жатыр. Халық қалың Алла сапранға түсіп жатыр. Мінекей осы 8 жынды енді қалай не қыламыз? Біз тіл көзбен байланысты. Қазір біздің сөзіміздің бәрі құжыртқа қорқыныш салу неше түрлі исламға ата дәстүрін қасы біз қазақ тілін дұрыс демен сол тіл көзбе өзіңе жылан болып ойныңа орылады, өзіңе қайтып келеді. Осында қайтып келіп жатыр. Мындай жағдайда деп отырып, 8 түрлі киім кию керек дейді жас балдарға. Сол кезде соны қорған болады. 8 түрлі, 8 түрлі. Қызыл, жасыл сондай. Бұрын солай көрінген ғой. Түсі болу керек та 8 түрлі. Ал енді қатты көз тигендер болады ғой жаңағыдай. Соған балдарға әсіре 9 түрлі киім кигізіп, жұрттың алдына шығару керек. 9 түсті. 9 түсті. Түр түс қой енді. Түр түсті киім киіп жұрттың алдына шығару керек болады. Сосын 8 жынның күш алымына елге қорқыныш салумен қарсылықтар ұйымдастыра ақпарат тұрда қарсы тұру керек деп отыр. Қазіргі мына осы қорқыныш салып Қытай өйтіп кетеді, анау бүйтіп кетеді, сен анау оп епті алсаң ол қорқыныш. Оп ебің болса сен орыс болып кетесің, латын таңбасы болмаса анау мына ол деген орыстың таңбасы, сен ана кириллицамен жазсаң сен орыс болып кетесің. Осы қорқыныш салу керінше қазақты осындай жындарға, жаман әдеттерге жалғаудың десе осыған қарсы тұру керек ақпарат тұрды. Бұған мемлекет өзі алмайды, қайта олар қолдау керек, өйткені қазақтың мәңгіт болып төмен тұруы ел билікке қолайлы қазіргі. Бұл масхабқа да қолайлы осындай. Садақасын жинап алып, шырт түкіріп отырып қалған мінекей. Осындай біздің төмен, біз бұдан халықтың өзі рухани ояну керек. Халықтың өзі қалайда өзінің ұрпақтарын қорғауға, халықтың өзі дұрыс сөйлеп, дұрыс нәрсені меңгеруге тырыспаса, жаңағыдай бұдан біз ұзаққа бара алмаймыз. Бұның арты не болады? Құдайдың бәрі азабына ұшыраймыз. Сосын әрбір пендеге мейлі қандай бол, сен тақуа бол, сен қандай кәрімат бол, мен осы бала кезде мен қожаның ұрпағы, мен төренің ұрпағы, мейлі қандай білімді бола бер,
тоғыз кезеңден өту міндетті болады. Соны, оны иманның тоғыз кезеңі дейді. Иман деген екі түрлі болады. Екі түрлі сандық өлшемі болады. Біреуі 49 менен, біреуі 9 менен. Осыны Шәкәрім атамыз жазып айтып кеткен тіптен. Енді соның талабы әлсіздер орта жолда қарады дейді. Сосын тағы да мынандай батыр, таршылықты да бастан кешесіңдер дейді. Сен қандай бай бол, сен қандай дәулетті бол, сен бір таршылықты бастан кешесің. Егер де сен дүниеге мұқтаж болмайтын болсаң, сен рухани мұқтаж таршылықты басыңнан кешесің. Оның дұрысы дүние мұқтаждығы да таршылық. Осыны ойлану керек та. Да?